Қайырлы күн достар, бүгін құймақ әзірлейміз. Құймақ өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасаңыз. Ыдысқа 2 жұмыртқа және 4 ас қасық қантты салып, жақсылап араластырамыз. Қантты өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша салсаңыздар болады. Жұмыртқалы қоспаға жарты шай қасық тұз, 1,5 стакан сүтті құйып, миксерлейміз. Дайын болған массаға 1,5 стакан ұн саламыз. Ұнды 2-3 бөліп салу керек. Жақсылап араласқан қоспаға 3 ас қасық сұйық май және 1,5 стакан қайнап тұрған ыстық суды құйып, миксерлейміз. Суды бөліп құямыз. Дайын қоспаны жарты сағатқа қойып қоямыз. Қызып тұрған табаны аздап сұйық маймен майлаймыз. Майланған табаға құймақты құйып пісіреміз. Құймақтың бір жағы қызарып піскеннен кейін, екінші жағына ауыстырып, толықтай пісіріп аламыз. Бұрын соңды құймақ пісіріп көрмесеңіз де, осы рецепт бойынша пісірсеңіз, сіздің құймағыңыз жақсы шығады. Видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Арнама тіркеліп кетіңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Сүндетова Гүлдана, барлықтарыңызға ас болсын.